Сәлем достар, сіздермен бірге кітапхананың алтын қоры айдары. Бұл Шығыс Қазақстан облыстық Абай атындағы Әмбебап кітапханасының әлеуметтік желідегі парақшада әр апта сайын өткізіп келе жатқан бағдарламасы. Өткен бағдарламаларда біз өзіміздің кітапхананың алтын қорындағы ең ескі бұқаралық ақпарат құралдары, газет журналдарға талдау жасаған болатынбыз. Бүгінгі кезек біздің кітапхананың алтын қорында ең үлкен орын алатын тұғыры биік, ең қымбат және ең ауыр кітаптардың біріне келіп жеттік. Ендеше біздің алдымызда тұрған кітап 1893 жылы жарық көрген Лейпциг қаласынан «Путешествие на Восток его императорского высочества государя наследника цесаревича» дейді. Бұны жазған жаңағы автор Эстер Эстерович Ухтомский деген жаңағы мемлекеттік қоғам қайраткері, мемлекет қайраткері, Рюрик әулетінен тарайтын князь, бір замандарда сол орыс императорлық географиялық қоғамының жаңағы мүшесі болған екен. Сол кезде императормен бірге шығыс таласына жасаған саяхаты туралы керемет кітап. Бұл кітаптың өзінің сыртын барлығын қарасақ, өздеріңіз көріп отырғандай, міне өте қымбат иллюстрациялар жасалған. Кітаптың сапасына мән беретін болсақ та, қазір кітап жақсы сақталған. Дегенмен сол кезде сыртын жаңағыдай, сол кездің өлшемімен өлшейтін болсақ, бұл кітаптың бағасы өте қымбат екенін байқаймыз. Және де біздің кітапханадағы көне кітаптардың ішіндегі ең ауыр кітап болып есептеледі. Бұның салмағы 4,5 килограмм. Бұл кітапты қымбат қылып тұрған, өзгеден бөлек қып тұрған, бұның құнын көтеріп тұрған дүниенің бірі, міне байқасақ, кітаптың жандары, әр беті кәдімгі таза алтынмен жалатылған. Осы жағынан қарағанда міне барлық жағы кәдімгідей таза алтын жалатылып шығарылған өте бағалы кітап. Енді бұл кітаптың жалпы мағынасына келетін болсақ, кітаптың несімен құнды десек, бұл сол кездегі императордың тікелей жарлығымен және автор осы императормен бірге жүріп шығыс даласын жалпы әлемді аралаған кездегі жазылған ойлары, тағы да басқа суреттеулері осы кітапта берілген. Мысалы, біз мазмұнына қарайтын болсақ, бұл жерде Венада дейді, Олимпиада дейді, Каир дейді, яғни Мысыр елі, сол сияқты бірнеше елдерге барған, Бомбей дейді, жаңағы соған қараған кезде жаңағы үнді даласына, Пәкістан даласына, тағы да басқа жерлерге үлкен саяхат жасап, сол кездегі императордың қасына көмекші болып барған автордың жазған кітабы. Императордың өзінің қолынан шыққаннан кейін бұл кітап осындай қымбат форматта ерекше болып жарыққа шығып, жаңағы оқырманның қолына тиген. Кітап негізінен 3 томнан тұрады, біздің қолымыздағы 1 том. Міне осындай біздің кітапхананың алтын қорында тұрған керемет кітаптарымыз бар. Алдағы бағдарламаларда да біз сіздерге жаңағы ұлы адамдардың қолы тиген кітаптарды, жаңағы ең ескі кітаптарды, көне діни кітаптарды және біздің елдің басындағы қиын қыстау кезді суреттейтін бұқаралық ақпарат құралдарымен де таныстырып отыратын боламыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, кітапханаға келіп көне кітаптарымызды көріп оқып білім көкжиектеріңізді кеңейтуге болады.